kay kezeңді, kay қоғамды, kay zamanda алып қарасақ та dinsiz қоғам болмаған. Бірақ біздің бүгінгі күнгі таңдауымыз зайырлы қоғам. Зайырлық бұл қоғамның кез келген саласында бар. Соның ішінде дін саласында да ол азаматтардың ар-ождан бостандығына, дін ұстау еркіндігіне мүмкіндік береді. Зайырлықтың негізгі түсінігі мемлекет діннің саясатына араласпайды. Саясат діннің ішкі жұмыстарына араласпайды деген ұстанымда. Осы бағытта қызмет атқарады. Дегенмен де діни құндылықтар ол мемлекеттің заңнамалық актілермен реттеліп отыру қажет. Бүгінгі күні зайырлықты теріс түсініп, жаңағы дінсіз қоғам деп түсініп жүрген азаматтарымыздың саны жетіп артылады. Біз зайырлыққа басымдық бере отырып, қоғам дінмен күресіп жатыр деген секілді түсінікте жүрген азаматтарымыз да бар. Ондай азаматтарымызға айтарымыз, зайырлықтың негізгі түсінігін дұрыс түсінбей жүргендіктері олардың дінменен мемлекеттің зайырлы қоғамның аражігін әлі ажырата алмағандықтары деп түсінеміз.